Армысыздар адақты көрермен, Атырау телеарнасының эфирінде Евразия ендігінде бағдарламасы. Біз бүгінгі хабарымызды баланы ана тілінде оқытудың маңызы қандай деген тақырыпқа арнамақпыз. Өйткені 1-4 тамызға аралығында да қазір 1-ші класқа баратын балалардың барлығы тіркеуден өтті. 1-ші 40 айына дайындық жұмыстары басталып жатыр. Қазақ топтарына баратын балалардың саны әрине басым, дегенмен де баласын орыс тіліне топтарына беретін ата-аналар да жоқ емес. Бүгін осы тақырыпты кеңінен талқыламақпыз. Студиямызға келген қонақтармен таныстыра кетейін. Педагог, академиялық доцент, білім беру ісінің құрметті қызметкері Зылиха Қадырбайқызы біздің ортамызға келіп отыр. Қош келдіңіз. Сондай-ақ Атырау қаласы білім бөлімінің басшысының орынбасары Аманбай Қосынов мырза біздің ортамызда. Бұдан бөлек мұғалім, қоғам белсендісі Салтанат Мақсотқызы біздің студиямызға келіп отыр. Қош келдіңіздер. Жалпы биылғы Атырау қаласы бойынша әуелгі мағлұматты тыңдап алайық. Қанша бала 1-ші класқа барайын деп жатыр? Оның ішінде қазақ тобына баратындардың үлесі қанша екен? 1-ші Аманбайға өзіңіз бастасаңыз. Рахмет. Құрметті көрермендер, енді жалпы биылғы оқушыларды қабылдау, балаларды мектепке қабылдау үлгілік қағидалар бар. Арнаулы министрліктің, білім және ғылым министрлігінің соған сәйкес толықтай жүргізілді. Жалпы оқуға қабылдау ағымдағы жылы, яғни биылғы жылы 1-ші сәуірден басталып 1-ші тамыз аралығында өткізілді, құжаттар қабылданды. Енді жалпы алғанда қала мектептеріне барлығы 11 000 үстінде құжаттар тапсырылған, оның ішінде өңделіп қазіргі кезде 8546 баланың соңғы есептер бойынша тағы да нақтыланады құжаттары қабылданды. Оның ішінде енді қазақ сыныптарына 6288 баланың құжаты, ал орыс сыныптарына 2258 бала, яғни бұл осы 25%-ті құрап отыр, 25%-ден құрап отыр қабылданған балалардың. Енді жалпы біз жоспарлаған кезде 7000-дай бала келеді дегенбіз, себебі енді жыл сайын қала мектептеріндегі баланың саны жалпы 1 мен 11-дің арасында 5000 балаға, мынау 1-ші сыныптарда 2000-ға жуық балаға жыл сайын өсіп отыр. Енді бұл миграция, яғни көшіп қалаға қоныс аударушылардың есебінен және мынау халықтың өсімінің есебінен көбейіп тұр. Енді жалпы осындай қабылдаудан кейін енді біздегі негізгі басты мәселелердің бірі көп ата-аналардың манағы балаларын орыс сыныптарына беру мәселесі да. Енді олардың ата-ананың құқығы таңдау, бірақ дегенменен орыс сыныптарына берілетін балалардың саны жыл сайын ол кеміп отырған жоқ. Және біз енді ақпараттық түсіндіру жұмыстарында жүргізіп жатырмыз. Қазіргі кезде мысалы мұғалімдердің жетіспеушілігі бар, оның барлығына қазір жеке-жеке тоқталармыз, бірақ дегенменен орыс сыныптарында қазір орта есеппен алғанда бір сыныпта 30 оқушыдан келіп отыр. Ал енді қазақ сыныптарында жалпы ереже бойынша оқушы сыныптағы оқушының саны 25 одан аспау керек. Бұл санитарлық эпидемиялық талаптарға да сәйкес 25 бала. Енді қазақ сыныптарында орта есеппен 23 баладан келіп отыр, яғни белгіленген нормадан асып отқан жоқ. Жақсы, рахмет. Зылиха ханым, жалпы ана тілінде баланы оқытудың маңызы қандай? Жалпы қандай, мысалы біз қазақ балаларының арасында жаңа кеміп отырған жоқ деп отыр Аманбай мырза мәліметіне қарағанда, орыс сыныптарына беретін ата-аналардың қатары көбейіп келе жатыр екен. Бұл нені аңғартады? Педагог ретінде жалпы қазақ баласы қай тілде оқығаны дұрыс? Әрине, жалпы Қазақстан бойынша болар, соның ішінде Атырау өңірінде де соңғы жылдары қазақ ұлттарының өзінің балаларын 1-ші сыныптан бастап, тіпті балабақшадан бастап орыс тілді топтарға немесе орыс сыныптарға беру үрдісін болып отырғаны, бұл негізі қоғамды алаңдататын мәселе. Бұған дейін болған мәселе десек, енді күрделі мәселеге айналып бара жатыр. Аманбай айтқандай, жылдан жылға саны өсуде орыс сыныбын сұрайтын жас ата-аналардың. Енді былай қарасақ, біз үлкен мемлекетпіз. Бір кезде кеңес одағы кезінде де осы тілімізді, өзіміздің ұлтымызды, өзіміздің тарихымызды, салт дәстүрімізді сақтап қалдық, тәуелсіздік алдық. Тәуелсіздік алғанда қуандық. Біз өз алдымызға ешкімге қарамайтын тәуелсіз мемлекетпіз. Сөйтіп біз қазақ мемлекеті ретінде еркін дамимыз дедік. Сөйтіп естеріңізде болса, қазақ тілі туралы заң қабылданғанда қазақтар барлығы қуанды. Сол кезде осы тілді сақтап қалу жөнінде, тілдің өзінің тұғырымен елде ұлттың тілі болу жөніндегі көптеген жұмыстар атқарылды. Сөйтіп тілдің тұғыры нығыздалды. Қазақ, әр қазақ өзінің ана тілін бар екендігін, онда еркін сөйлеу керектігін мәртебесінің жоғары екендігін түсінді.
Енді заман өзгере бара, біз бәрі қалпымызға келді. Біз Қазақстанбыз. Енді тек қана біздікі экономикалық жағынан, өзге мемлекеттермен тең тұру бағытындағы саясат жағынан, басқа да әлеуметтік мәселелер жағынан тең дамуымыз керек дегенде, өзіміздің төл, өзіміздің тарихымызға, салт-дәстүрімізге, тілімізге қатысты мәселелерді дамытып-дамытып келгенде, сондай бір насихат жұмыстарыма, түсінік жұмыстарыма бір болмай қалды деп айтудан аулақпын. Дегенмен бәсенсіп кетуі, алшақтап кетуі осындай түсінік жұмыстарының өзі міне бүгінгі күнгі қазақтың өзінің баласын қазақ тілінде оқытпай, мен орыс тілінде білім алғанын жақсы көрем деген тұжырыммен қатарының көбеюі бұл бізді алаңдатады. Мен қазақ болғасын, өзім қазақ болып қалуым керек. Жерге шырылдап келгенде дүниеге, біз қазақ болып келдік қой, қазақ тілінде дамыды ғой біздің. Барлық өзіміздің кішкентай кезімізден бастап қалыптасу кезеңдеріміз. Енді соның ең негізгі ретінде тіліміз тұр ғой. Ата бабамыз айтты, егер де тілі болмаса халықтың, оның жойылу қаупі болады дейді. А біздің дүние жүзінде тілін жоғалтып алып, халық ретінде жойылып кетіп отырған қанша мемлекет бар. Міне осы қауіп біздің әрбір қазақты ойландыру керек. Азаттық сайты 2014 жылы жарияды. Ресейде тұратын түркі халықтарының ішінде шор деген ұлттың тілін білетін ең соңғы ұлт өкілі қайтыс болды. Вот сондықтан міне осы қауіп болу, мен тегіннен тегін айтып отырған жоқпын. Біреулер ойлауы мүмкін, орыс тілінен байланысы қандай, қазақ тілі жойылмайды деп. Кешірерсіз, бүгінгі мектеп партасына баратын, бүгінгі оқитын баланың барлығын біз орыс тілінде оқыта беретін болсақ, ол өзінің тілін ұмыта бастайды, салт-дәстүрін ұмыта бастайды, қалай дегенмен де тарихын ұмытады. Сөйтіп оған берілетін қазақша тәрбие ол өзінің мәртебесін, өзінің кәдімгі орнын жояды. Ал қазақша тәрбиені дұрыс алмаған балада ол білімде дұрыс болмайды. Салтымызды, дәстүрімізді, тарихымызды меңгеріп алып барып, бала білімді болады. Әуелі тәрбие дейді ғой ата баба, содан кейін барып білімді дейді. Сондықтан мектепке баратын баланың менің бойымша өзінің ана тілінде білім алып бастағаны дұрыс. Арғай тағы да жалғастырамыз әңгімемізді. Салтанат ханым, сізге қоя кетейік. Жалпы осы ата-аналардың орыс сыныптарына балаларын беруін қалай түсінуге болады? Бұл қандай да бір ел ертеңінен қауіптену ма, жоқ баласының болашағы үшін алаңдау ма, жоқ әлде бір шарасыздық па, немесе бір дүрмекке ілесу ма? Сәлеметсіздер. Енді менің түсінігімде ол ата ананың білмеуінде. Қазақ айтады ғой, ұлттың атасы тарих, анасы тіл деп. Енді тілді құрметтеу үшін алдымен тарихты білу керек деп ойлаймын. Енді бұл саясат, отаршыл саясатынан шығып отыр. Бұл 150 жыл бұрын, одан әріректе, кішірейтіп алғанда 150 жыл. Отаршыл саясатын қолдан, оның қатты жүзеге асқан осы соңғы 70 жылдағы қысырған құрамында болғанда, әртүрлі саясатты қолданды. Ол жерде алфавиттерді ауыстыру, орыс тілін білмесең, мәңгүрт болып қаласың, артынан дамыған елдердің қатарына қосыла алмайсың, мәдениетті адамға қатарына сан алмайсың деген сияқты әртүрлі нәрселерді айтып, манипуляция, яғни үстінен басқарып кел, сол құлдық сана бізде әлі қалып қойған, құлдық санадан әлі шалмай жатырмыз. Енді ешбір атадан, яғни атадан ұлды туғанда құл болсын деп, анадан қызды туғанда күң болсын деп тумайды. Яғни қазақ болып туып, ұл болсын, қыз болсын, ол премьер-министр болсын, депутат болсын, прокурор болсын, адвокат болсын, мейлі қарапайым жұмысшы болсын, кім болса да өзге тілде, яғни орыс тілінде сөйлеп тұрса, ол құл немесе күң деген сөз. Себебі сол орыстардың жасап келген біздің саясатының әсерінен біздің құлдық санамыздың, құлдық санамызға сіңіп кетуінен, біздің құлдық санамыздың кесірінен осылай орысша сөйлеп тұрмыз. Соның әлгінде сарқыншақтарының саңырауқұлақ сияқты көктеп жатқандығы. Ол әлі де әсер етіп келе жатыр. Ол тарихты білмей ата-ана. Ол бала білмейді ғой, өзі қай тілде сөйлеп тұрғанын да білмейді кішкентай бала. Ол қазақ тілі жақсы ма, орыс тілі жақсы ма, болашағы ма, қайсы әсер етеді, оны үйдегі ата-ана айтып отырмағасын, ол бала білмейді, баланың таңдауында нәрсе емес ол. Әлеуметтік желіден жиі оқып тұрамыз жаңағы осы мәселеге қатысты. Тіл жанашырларының өзі ата-анасы да орыс тілін жақсы білмесе де баласын орыс сыныптарына беретін де бар екен.
O aynalamda da var. Özü kazak tilin jaksı bilmeydi. Dost kızlarımda da boldu. Kız orıs sınavına berip koyğan. Nege desen, menin jumısımda hattardın barlığı orşa jazılat deyip, men jaza almayın deyip orşa. Ertin, men kızım jumısqa kirgende orşa jaza almay, kinalmasın deyip, sol işin berip jatın deyip. O balanın bolaşağına tek orşa hattı jaza almay kalmasın deyip kana berip tur da. Basqa ultqa jan aşu, ol ertin baladan ayırıp kalam, ol basqa şay terbiyelenip ketedi. Bana kulduk sana da kalp koyat degen siyaqtı. Basqa jan aşu ula bolıp turğan joq, tek kana jumısqa baylansı bolıp tur. Сөйлек ханым жалпы ұзақ жыл педагогика саласында қызмет еттіңіз. Жалпы орысша оқыған замандастарыңыз да болған болар сіздің, иә? Жалпы бір айырмашылықтар бар ма? Айырмашылық дегенде ол көп жоқ. Біздің заманымызда да қазақ класстары болды, орыс класстары болды. Бірақ қай класта да оқитын бала білімін алды. Біздің қатарымыздан да тап орыс класын бітірген әріптестерімізбен, қатарластарымызбен қатар сол жоғары оқу орындарына түсті, білімдерін алды, мамандықтары бойынша жұмыс жасады. Мен өзім қазақ класын бітірдім. Мен мысалға орыс класында оқи алмадым деген менде өкініш, қиыншылық болған жоқ өмірімде. Яғни мектептегі берілген орыс тілінің сапалы берілуі мені өмірдің сондай орыс тілімен қажетті тұстарына келгенде емін-еркін сөйлеп, өзімді қорғап, түсіндіріп жұмыс жасауына мүмкіндік жасады. Ал немесе сол кездегі орыс сыныптарын бітіріп, орыс кластарын бітіріп, олардың бір бізден азға алға оза шауып, ерекшеленген тұстарында мен байқаған жоқпын. Сосын мен елімнің патриотымын. Туған отанымды, осы туған жерімді жақсы көрем. Мен өзімнің ана тілімді ешбір тілге айырмастамаған болар едім. Менің тілім қадірлі. Қазір айтады біреулер, мен бір кезде орысша оқыдым дейді. Енді біреулер айтады, кеңестер одағы кезінде біздер орыс сынып кластарына бара алмадық дейді. Ол кезде мүмкіндік жоқ болды дейді. Олай емес, олдындай деп бір ғана түсінікпен жүрген адамдар, ол сырты бүтін болар. Бірақ ішкі дүниесі әлде де түсінік жағынан тайыздау. Өзінің отанына деген патриоттық сезім аз. Өзінің ұрпағының болашағын, елінің болашағымен байланыстыру керек. Біз бәріміз бірігіп ұлтты сақтаймыз десек, Қазақстан деген үлкен мемлекетті сақтаймыз десек, оның тілін сақтап қалуымыз керек. Ал оны сақтайтын кімдер? Біз қазіргі кезде қарайтын болсақ, жастардың арасында осы мәселе көпте, орта буындан жоғары қарай адамдарда қазақ тілінің проблемасы жоқ. Тілді олар сыйлайды, түсінеді, өзінің пікірінше тілдің керектігін айтады, бірақ біз бәріміз бірігіп осы орта, қалай жастар дейміз ғой, жастарға осы бір түсінікті жеткізе алмай жатырмыз. Олардың бір тайыз ойлары, мына біреуінікі былай ой, біреуінікі, біреу айтады маған келіп, менің неге сен қазақ класына бермейсің балаңды десем, балам орыс тілді дамыт дейді. Баласының орыс тілді дамытқанын ол неге сүйеніп айтып отыр? Баласы әлі дамығанда ол тек қана ол бала әлі дамуы үшін көп жұмыс керек қой. Оның дамитын алғашқы баспалдағы мектептен. Ал сол баласы толық дамысын десе, ол баласын өзінің ана тіліне берсін. Ана тілінде білімін алғызсын. Оған басқа тілдердің қажеттілігі өмір өзі туындатады, үйретеді. Қазір кез келген балаға қай тілде білімін толықтырам десе, мүмкіндік жеткілікті. Бір кездегідей заман емес. Сондықтан мен ойлаймын, көптеген ата-ана әлі де ойлану керек. Біз бәріміз бірігіп қазақ тілді мемлекетке айналуымыз керек. Ағамбай мырза, жалпы орыс тобында оқыған биылғы түлектердің несін алайықшы. Енді барлығында өлшем жаңағы бір ұлттық бірыңғай тестілеу ғой. Сол жалпы қазақ тобында оқығандар мен орыс тобында оқығандардың арасындағы бал айырмашылықтар бола ма жалпы? Класстардағы сыныптарда оқыған кезде оқу үлгерімдеріне қатысты сізде талдау сараптама жасаған кезде кездесе ме? Біздер енді жалпы ата-аналарға түсіндіріп отырмыз ғой, осы сұрақтан келгенде біз балаға айырмашылықтарын ашып көрсетіп, кейбір мектептерде бізде мысалы ата-аналардың өтініштері көп түскен, мына 3-ші, 16-шы, 17-ші, 38-ші мектептерде арыз шағым көп. Осы мектептерге бірінші кластарына беру туралы, себебі енді бұлар мектеп гимназия, мектеп лицей болғандықтан, сосын екінші орыс сыныптары бар. Аралас оқытатын қазақ және орыс тіліндегі мектептер болғандықтан осы көп арыз шағымдар болды. Енді біз осы мектептердің өзінде бітірушілердің манағы диаграммасы, ұлттық бірыңғай тестілеуден қай сынып, қай жағы қазақ сынып ма, орыс сынып ма, қай сынып басымдығы болды, қай мұғалімдердің манағы жетістіктері болды, қай балалардың жетістіктері болды, барлығын біз көрсетіп ата-аналардың өзіне. Кейбір ата-аналар соны көре отырып, жаңағыдай балаларды қазақ сыныбына шешімін өзгертуген мәселелер де болды. Енді нақты бір қатып қалған шешімдер өзгермейді де, бірақ жаңағы ойланып, түсіндіру жұмыстарын жүргізгеннен кейін, сосын енді біз екінші мағынасынан келіп отырмыз, бұл
Banağa asir etedi 30'dan asıp ketse bala 25 degen özü ğılımı dälilenген balanın sol sınıftağı bolatın normısı go. Endi odan asıp ketkenden keyin mugalim jağa balanı igerip bir sabaqtık berilen taqırptın kölemin o tüsündiru qıyındıqqa soğadı. Sonun jağınan da tüsündirip aytıp jatırıq 30 bala men misalı 23 20 bala kiyir mektepterde bizde 18 baladan oturgan qazaq sınıftar var. Sonun barlığın ata-anlarga onu da tüsündirip aytıp jatırmız. Jalpı jağa memlekettik Салтанат ханым мисал айтып калды жана ис кагаздарын орус тилинде болгондон дейди. Жалпы мемлекеттик кызмет истеп келе жатасыз. Биздин Атырау облусунда ис кагаздары өзү 90-жылдан баштап түгөл казак тилине аударылды, бирок али де энди жумуш барысында кийбир мекемелерден кездешип калып жатат бизде. Жалпы мемлекеттик тилде ис кагаз маселеси калай? Өзүңүздүн тажрыйбаңызды айта кетиңиз. Энди окуу тартуу министрлиги бул соңку убакыттарда түгөл казакчалап барлыгын деликтей бир нече тилде эркин сүйлөйтүн министр келгенден бери жакшы жүзөгө ашып жатат. Мемлекеттик кызметте ошо билим саласындагы мемлекеттик кызметте иштеп келе жаткан кездеги баарлык бизде 100% деп айтууга болот. Кагаз менен иш кызматын жүргүзүү казак тилинде. Энди орусча бирин саран болот, өтүнүчтөр келет кийбир орусча, мисалы, мынау жеке нелерден жоопкерчилиги чектелүү сериктестиктердин мисалы ичинде орусча жазатын солардан бирин саран гана каттар келеди, бирок анын өзүнө де биз жообун кайтарган кезде казакча жана орусча эки тилдеги жообун берип отурмуз. Сондуктан иш жүргүзүү жалпы биздин Атырау облусунда толуктай 100% казак тилинде эч кандай жагы кедерги таппалмайды. Бүтүргөн окуучулар да мына жумушка турат деп ата-аналар жумушка тургандан кийин орусча дегендин өзүндө де ондай кедергилер кездешпейди. Татат ханым жалпы энди бул маселени токтотууга бир мүмкүндүктөр болобу? Калай иштөөгө болот? Биз энди арине ата-аналардын укугун да сыйлайбыз, дегенмен де биздин мемлекетибиздин ертеңгі мұрат үшін, ертеңгі осы елдік үшін, мемлекеттік тілді сақтап қалу үшін, бұл осы қазірден бастап, бірінші кластан бастап, орыс тобына барып оқытқан балалар ертең кім болушы мүмкін? Қоғамда әртүрлі жағдайлар орын алып жатыр ғой. Мысалы, кеше осы соңғы уақытта Жусан операциясымен Қазақстанға біраз азаматтарды алып келді. Соның ішінде жат діни ағымға кетіп қалған азаматтар мен азаматшалардың көбі орыс тілінде оқыған азаматтар болып шықты. Оның ішінде жаңағы Ресейге барып оқып, сол арқылы кеткендер де болды. Жалпы осындай да қандай да бір өзінің жеке тағдырына әсер ететін түрлі оқиғалар болу мүмкін бе? Бұл ана тілін толық білмегендіктен, жаңа тарихты білмегендіктен қалай ойлайсыз? Оны тоқтату үшін айта беру керек сияқты. Ата-аналарға айта беру керек, жүрген жерімізде, барған жерімізде, отырған жерімізде деген сияқты айтыла беру керек деп ойлаймын. Жастар біреулер білмей беріп жатқандар болады. Кейбіреулері бізде мынандай ой қалыптасқан ғой, балам жуас, орыс сыныбына берсем пысық болады, күшті, ортада еркін сөйлей алатын болады деп. Ол ойға мысалы келіспеймін. Егер балаң кеудесіне құндылық құйып, рухын шыңдап қойып, қазақ деген осындай болған деп рухын мықтап тұрып, шыңдап қамшылап жіберсеңіз, ол бала ынжық болмайды. Бәрібір де өзінің ішкі бана рухы ұрып тұрады. Мен қазақпын деген. Ол жалғыз орыстарда қалай? Рух барда? Не, ондай пысықтық барда, қазақта жоқ деген сөз емес ол. Ол солай қалыптасып қалған ой. Көбі біреу айтса, иә, солай мен де байқаймын. Орыс класына барған қыздар, оқушылар күшті пысық болады деп. Олай емес. Ол қазақтың бана ынжық болып қалғандағында ғой. Рухын мықтап шыңдап қойсақ, орыстан ешқандай да кем емеспіз. Орыс тілі мен қазақ тілін салыстырғанда қазақ тілі мынандай деңгейде, орыс тілі вообще төменгі деңгейде негізі. Соны қазақ, әрбір қазақ ұғынып сезініп алса, барлығы қазір орыс сыныбында отырған балдарды шығарып алып қазақ сыныбына береді деген ойдамын. Өздері тарихты білмей тұрып, ұлтқа жан ашуды білмей тұрып, ол жерде тілі кеткесін салт дәстүрі кетеді. Салт дәстүрі кеткесін қазақ жоғалды деген сөз. Мына нелер құсап, Астырханда қазақтар құсап, Астырханды басып алды, Астырхан құсап, татарлар құсап, өзімізді жайлап үндемей орыстардың қолына бере қойғанмен бірдей. Орыс сыныбына беріп жатқан ата-аналарды біліп істеп тұрған болса, егер де осының барлығын түсініп, тарихтың бәрін оқып біліп тұрған болса, олар халыққа, өзіміздің тілімізге, халқымызға, тәуелсіздігімізге қарсы шығып отыр деп ойлаймын өзім. Егер біліп тұрып жатса, ал білмей тұрса, онда осылай айта беру керек шығар деп ойлаймын. Ол кәдімгідей өз еркімізбен орыстың қолына өзімізді қосып жібергенмен бірдей деп ойлаймын.
Бул тилин жоголгасын, салт дәстүрүн жоголат, салт дәстүрүн жоголгасын, улутум жоголат, казак тили жок, казак жок деген сөз. Мен Сирехан жалпы, я, айта кетип кошуп жибирейин ушул жерге. Бана биз айтып жатырбыз го, баланын неси, маданияты, тартибы дегенде, мен ошо узак жылгы тажрибемде, аралас мектепте мектеп башчы болгон адаммын. Орус сыныбында окуйтун балдар менен казак сыныбында балдардын, сонун ичинде кыз балдардын мүнөзүндөгү эрекчиликтер. Айтат, ашылсын деп. Орус сыныбында окуйтундар пысык болот, алгыр болот деп. Олай эмес. Қазақтың қыз баласына тән өзінің бойында ұяңдық, биязылық, мәдениеттілік, сыпайылық деген жақсы-жақсы ата-бабамыздан келе жатқан салт-дәстүр бар. Қазақ өзінің қызын осы салт-дәстүрді сақтай отырып, ата-бабасынан алған барлық керім-құнды дүниені құндылықты қызына беретін болса, ол сол жағынан көрінеді. Әттең қазіргі біздің отбасыларда аналар басқаларға еліктейді. Ал отбасында болатын, барлығы бірігіп отыратын қазақы тәрбие жоғалып бара жатыр. Соның кездірінен өзге бір тілде білім алған біреудің қызына қызығады. Мен айтар едім, жалпы қазақтың отбасында тәрбиенің үш түрі болу керек. Бұл үлгі болатын тәрбие болу керек, шабыттандыратын тәрбие болу керек, түсіндіретін тәрбие болу керек. Түсіндіретін дегеніміз біздің бойымыздағы өзімізде жоқ болса, жер-жерден оқып, баламызға беретін тәрбиеміз. Үлгі. Үлгі дейтініміз соны біз өзіміздің қолымызбен істеп, соны үлгі етіп көрсету. Шабыттандыратын дегеніміз баламыздың бойындағы бар жақсы қазақи ұлттық тәрбиені бағыттап, мадақтап, көтермелей отырып, соның бойына онан сайын сіңіре түсу. Ал бір осы тәрбиелер қазір жоқ қой, көбі сыртқа еріктейді. Отбасында не болып жатқанын білмейді. Ал сіз қараңыз, сол орыс сыныбында оқитын қыздардың тәрбиесін. Олардың мінезі шолақтау болады. Бетке айтатын болады. Қазақтың қыздары олай емес. Сосын бауырға деген бауырмалдылық олардың мені басым болады. Мақтаншақтық басым болады орыс сыныбында оқитын. Мен оны біреуге кінә тағайын деп отырған жоқпын. Дей тұрғанмен де өмірден алған тәжірибеде осы бар. Оларда тіпті бір сыныпта оқитын, тәуір оқитын оқушымен қазақ класына барып сіз мықты озат оқушының қасына барыңыз. Ол нашар оқитын оқушыға көмектеседі. Орыс сыныбына барыңыз. Орыс сыныбына барғанда озат оқушы орташа оқитын оқушыға көмектесуден аулақ. Оның мені басым. Міне осылардың барлығы да біздің қоғамда ұрпақты тәрбиелеуде өзге ұлттың тіліне еліктей отырып, оның мәдениетін, оның салт-дәстүріне еліктеу болады. Бірақ біз қалай десек те қазақ болып тудық қой. Біз соған еліктеп сондай боламыз, соның киімін киіп, соның сөзін сөйлеп сондай боламыз деген басқа бір бізге тән емес нәрселерді қабылдап алсақ та біз қазақ болып қаламыз. Міне сондықтан біз қазақылық салтымызды, тарихымызды, мәдениетімізді, барлық жақсы құндылығымызды сақтап білу үшін ата-ана мықты болу керек. Ұрпағына жеткізбесе, ұрпақтың қиналатын жері осы. Ұрпақ қиналып жатыр. Обалына қалады дейсің. Иә, ұрпақтың обалына қаламыз. Содан кейін тек қана біз бір-екі ауыз сөзбен айтып қоймауымыз керек. Барлық әлеуметтік желілеріміз бармыз. Салтанат айтып отырғандай көпшілік жиналатын жерлерде біз дұрыс сөзімізді айтуымыз керек. Осындайлар бізде азайып келе кетті ғой. Мүмкін соныңда міне қазіргі мына жас ата-аналарға көмек керек болар. Біз айта беруіміз керек. Тәуелсіздік жылдарында туған ата-аналардың балалары енді қазір мектепке келіп жатыр ғой. Сол ата-аналар келіп жатыр ғой. Ол кездерде қиын болды. Тоқырау жылдары болды. Ол кезде ата-аналар айтатын еді, үкімет тарап жатқанда мектебінде сенің жұмысты тоқтатады, сіз қайда оқуды айтасыз деп. Бірақ сол кезеңден солардың балаларын алып шықтық қой біз. Сол балдар да қазіргі кезде ата-ана болып отыр. Сол кездерде кішкене біз тәрбиеге байланысты, өзіміздің қазақылығымызға байланысты мүмкін құндылықтардан алшақтап кеткен болармыз, себебі халықтың азық түлігі, басқа да жағдайлары, Қазақстанды көтеру барлық жағынан тарап кеткен кәсіпорындарды қалпына келтіру жағына назар аударып, біз қазақылығымызды өзімізге қажет бір құнды дүнияларымызды жоғалтып алған болармыз. Мүмкін соның да әсері болған болар. Сондықтан қазіргі жас ата-аналарға қоғам болып біз қазақ болып қалуымызды, тілімізді сақтауымызды, ұлтымызды сақтауымызды көбірек айтып түсіндіруіміз керек. Олар да осы мәселеге көбірек назар аудару керек. Ағамбай мырза, жалпы енді мектепке жаңағы тарыдай болып кіріп, таудай болып шығасың дейді ғой, мектептегі баланың тәрбиесіне, білімінде болуына ең бастысы маман жауапты, мұғалім жауапты. Ұстаздың мойнындағы үлкен бір жүк мектептегі баланы дұрыстап оқыту керек. Біздің қазақ тілді сыныптарындағы мұғалімдердің біліктілігі туралы үнемі осыны айтып келе жатырмыз, олимпиадаларда жетістіктері туралы айтып келе жатырмыз. Ал осы маман жетіспейді деп үнемі дабыл қағып жатқан осы орыс сыныптарына беретін мамандар қандай сала бойынша жетіспейді?
Қазір бірінші класқа орыс тіліне баласын беттік. Ол қай сыныпқа барған кезде қандай пәндерден маман жетіспегендіктен қиналып қалуы мүмкін балалары? Енді қазір жыл сайын біздер маман кадрлармен оқу жылы басталар қарсаңында білім берудің маман кадрлармен толықтыру зейнеткерге кететіндері бар, мысалы, тағы басқа сынып баласының өсуіне байланысты тағы мұғалімдер қажеттілігі туындайды. Сол біз алдын ала мұғалімдердің қажеттілігіне сұраныстар жинақтаймыз ғой білім беру ұйымдарынан. Енді білім беру ұйымдарынан сұраныстар жинақтау барысында қазір бізде 100-дің үстінде бастауыш сынып, орыс сыныптарына бастауыштан 40-дың үстінде жаңа математика, физика, тарих мысалы 15. Осы негізгі пәндерден мамандардың жетіспеушілігі бар жалпы. Ол саны 366 мұғалімге жетіп тұр орыс сыныптарына сабақ беретін мұғалімдердің жетіспеушілігі. Енді ол бұл жетіспеушілік біз ата-аналар келген кезде түсіндіріп айтып жатырмыз. Мысалы, бастауышта білім негізі бастауышта қаланады. Бастауышта білім жағы дұрыс болмайтын болса, бізде қазір кей мектептер енді ата-аналардың сұранысына орай, мысалы, бір мұғалім бір бастауыш класын ғана тәрбиелеп шығару керек болатын болса, бізде қазір екі класқа сабақ беріп отыр. Таңертеңгі кезекте, түстен кейін кезекте екінші сынып алып жүреді. Ал ол мұғалімнің келесі өзінің сыныбына, екінші ана таңертеңгі сыныбына дайындалуға мұршасы болмайды. Сондықтан ол мұғалім осы бастауыштағы негізі қаланбайды. Енді қазір біз ата-аналарға түсіндіріп айтып жатырмыз. Бала орысша сөйлеп тұрғанмен оның фундаментальный білім болмайды. Және 5-ші класқа жеткен кезде оның аржағында жаңағы математикасы бар, тарих бар, физикасы бар, химиясы бар, тағы басқа. Мысалы, біз алдыңғы жылдары 150 осының алдыңғы жылғы оқу жылында 150 зейнеткер жұмыс жасайтын болса, мектепте былтыр 120 зейнеткер, карантиндік шараларға байланысты 120 азайды ол зейнеткерлердің несі мектептерде істеуі. Енді осыдан келіп жаңағы мұғалімдердің жүктемесі көбейді. Бұл жаңағы өз кезегінде білім сапасына тікелей бізде әсер етіп отыр, орыс сыныптарындағы білім сапасына. Соны да біз ата-аналарға түсіндіріп айтып жатырмыз. Жалпы енді біз мына білім туралы заңда да көрсетілген ғой, айтылған мына ана тіліне жағдай жасалған кезде, мүмкіндіктер болған кезде жағдай жасалады. Мысалы, орыстар үшін, орыс халқы үшін орыс тілі мемлекеттік ана тілі болады, қазақтар үшін қазақ тілі. Біз қазақ тіліне мүмкіндіктер бар. Қазақ сыныптарында толықтай қай пән болмасын, барлығын біз қамти аламыз. Барлығына банадай. Қазір мысалы бізде қазақ әдебиетіне сұраныс жоқ, мектептерде толық барлық пәндер бойынша бар. Барлық пәндер бойынша, яғни қазақ тілінен толық мүмкіндік бар. Оқулықтан тапшылық көрмейді. Оқулықтан тапшылық жоқ. Аудармасы жаңағы шығарып жатқан оқулықтардың бар, түгел сараптамамен. Ғылыми ізденісінде де солай. Олимпиадалар да қазір қазақ тілінде өткізіліп жатыр. Олимпиадалар сосын бізде жаңағы магистратура бітіріп келіп отырған нелердің саны, бана педагогтардың саны жыл сайын артып отыр. Магистратурасын қоса алып келіп отыр қазір. Магистранттардың саны, бұл енді ғылым кандидаттары бірен-саран бар да мектептерде жасайтын. Бірақ магистратура бітірген жастар қазіргі бізге келіп жатыр жұмысқа қабылдауға. Сұраныстар резюмелерін, түйіндемелерін алып келген кезде жастардың барлығы өте жақсы педагогтар болатыны көрініп тұр. Біз оны байқап отырмыз. Қазақ тіліне келіп жатқан. Алып қосағыңыз бар ма, Зереха ханым? Енді орыс тілді мамандардың тапшылығы бұл қай тілде оқыса да баланың біліміне әсер етеді. Аманбай мырза дұрыс айтып отыр. Екі кезеңмен оқитын бастауыш сыныптың оқушылары бір класта 30-тан аса бала отырады. Бұл дейтін баланың біліміне, білім сапасына әсер етеді. Соны да ата-аналар түсіну керек. Енді олар айтуы мүмкін, неге маман жетіспейді деп. Енді бізде мысалға жоғарғы оқу орны бар, педагог мамандарды дайындайтын. Орта бүгін педагогикалық біздің өзіміздің колледж бар. Екеуінің соңғы жылдардағы маман дайындау деңгейлеріне, сандарына қарайтын болсақ, бір ол кезде көбіне оқуға түсу кезіндегі сұраныстар қазақ сыныбына түсушілер көп педагогтік мамандықтар бойынша. Орыс сыныбына мен осы пән бойынша маман болам дегендердің саны жылдан жылға азайып келе жатыр. Бұл көрсеткіш педагогтік мамандықта орыс сыныбына сабақ беруге қызығушылығы төмендеп кеткендігін көрсетеді. Оған ешкім кінәлі емес. Яғни біздің дайындалып жатқан мектептен шыққан оқушыларымыз, біздің түлектеріміздің өздерінің де сол орыс сыныбына деген қызығушылығының жоқтығы. Сондықтан мектептерге жақсы мамандар, мектепті жақсы бітірген мамандар өзінің ана тілінде сабақ беруге келеді. Ал енді аз ғана орыс сыныбын бітіргендер басқа бір мамандықтарға кетіп қалады да, олардың ішінен орыс тілінде педагог маман болам дегендердің саны жылдан жылға күрт өзгеріп келе жатыр. Сіз кез келген педагогтік бағанағы факультетке барсаңыз, физикасы болсын, математикасы болсын, тіпті бастауышы болсын, барлығы да қазіргі кезде бізде қазақ тілінде дамытып отыр. Бұның өзі көрсетеді,
Kazak tilinin mertebesini jogarı ekendigin. Kazak tiline degen bilim aluşlardan kajettiliginin jogarı ekendigin. Özünün, ya, özünün tiline degen kürmettin jastardın arasında, mektep bitiretin jastardın arasında köterilip oturgandığın körsetedi. Kürmetti telekörümen, biz balanı ana tilinde oktuduğun mağızı kanday degen takıp talqılap jatırmız. Eğer kanday da bir suraqtarınız, savollarınız bolsa, ekranda körsetilgen WhatsApp nömerine joldoolarınızga bolot. Jäne tikelei kala nömer boyunca qoңырау шалып пикирлериңизди ортага салсаңыздар болот. Биз хабарыбызга жалгастырайык. Көрүмүндөрдөн келип түшкөн бир нече пикирди окуй кетейин. Казакстанда тек гана казакча окутуу керек. Бала бакча мен мектепте 5-чи сыныпка дейин жок дегенде орусча мектепти жауып, аралас мектеп кылуу керек дейт. Жана ал мектептерди тек 8-чи сыныптан баштап көрөт дейт. Ошо менен катар элимизде орус телеарналарын дейт, орус тилиндеги радиоларды, интернет желисин де үзүп тастоо керек деп те мектеп бағдарламасына қазақ дәстүрі мен әдебін енгізу керек дейді. Орыс әдебиетін алып тастау керек, орнына қазақ тіліндегі әлем әдебиетінің аудармаларын енгізу керек дейді. Бұл пікірмен қалай ойдасыз, Аманбай мырза? Енді аралас мектептердің өзі біраз орыс тілді мектептер жабылған болар, аралас мектептер қазақ тіліне айналған болар осы уақыт арасында. Енді бізде Атырау қаласында екі орыс мектебі бар, біреуі таза орыс тілінде оқытатын, ол 17-ші мектеп лицейде, сосын екінші Ломоносов атындағы орта мектеп, олар таза орыс тілінде. Енді қалған 31 бізде қазақ және орыс тілінде оқытатын мектептер бар. Қалған мектептер бізде таза қазақ тілінде оқытатын мектептер. Енді жалпы қазір бізде ата-ананың құқығына берілген ғой енді тілде таңдау еркі өзінде, бірақ дегенмен жаңа біз түсіндіріп айтып жатырмыз. Сосын енді патриоттық өзін қазақ болғаннан кейін қазақ біз енді басқа ұлттарда келіп жатады. Біз оларға қазақ тілінде оқыт деп әрине айтпаймыз. Қазақтар қазақтың балаларын оқуға алып келгенде осы орыс мектептеріне берем деген кезде біз енді мектептің проблем мәселелерін түсіндіреміз. Үш ауысымдық болып жатқандығын, жаңағы мұғалімдердің жетіспейтіндігін, білім сапасына әсері бар екендігін барлығын түсіндіре отырып біз жан жақты оларға толық түсіндіруге тырысамыз, түсіністік табуға тырысамыз. Сол қазақ мектептеріне бергенде де оның ешқандай кемшілігі болмайды. Енді бұл мен өзім қазақ ретінде айтқан кезде, мысалы менің өз отбасымның балаларының барлығы қазақ тілінде оқыды. Бірақ оқу орындарына түскен кезде де, жоғары оқу орындарына, мысалы академия гражданский авиация, азаматтық авиация академиясына түсіп қазақ тобын бітіріп шықты. Кітаптарында енді кейбір қиыншылықтар болған бар қазақ тілінде, бірақ сосын жаңағы жұмысында сол неге жалғастырып жатыр. Балалардың бәрі менде сол қазақ тілінде оқыды. Және ол мектеп гимназия, мектеп не деп таласқан жоқ. Менде жай бірінші мектеп Мағжан Жұмабаев атындағы орта мектепте білім алды. Баланың көбіне өзіне де байланысты. Біздер енді ата-аналар қолмен оқытып нетіп жатады, ол баланың ынтасын көтермелеп қолдап жібергенде дұрыс. Бірақ баланы өзін оқуға жаңа тәрбие кішкентайынан бастап тәрбиелеу керек, білім алуға құлағына сіңіру керек. Көбіне бізде ата-аналар енді орыс тіліне береді, сосын жаңағыдай қиыншылықтарға тап болады, бізге қайтып білім бөліміне қайтып келеді, мұғалімдерді таңдайды, мына мұғалім жақсы, мен қалай да ана мұғалімге беруім керек деп сол балаларын сондай мәселелерді қозғап келеді. Оны да біз түсіндіріп айтамыз. Содан кейінгі мәселе ол енді ата-аналар жаңағы оқу орталықтарына береді балаларды алып, жаңағы үлкен қаржыларын төлеп оқу орталықтарына. Сосын оқу орталықтары енді оны белгілі бір дәрежеге жеткізе алмайтын шығар, одан да кері арызданып келеді, жаңағы осындай мен қаржымды төлеп оқытып едім, бірақ осындай мәселе болып жатыр, мені оқытпай жатыр деп арызданып келеді. Бірақ оқу орталықтары бізге қарамайды. Біз мектептерде білім алатын тіліне байланысты, бізде 11 мектеп қана былтырғы жылы үш ауысымда болды, басқа мектептің барлығында бізде мұғалімге жаңағы қазақ сыныптарында қосымша сабақ жүргізуге де барлық мүмкіндіктер бар. Ата ана оларға талаптарын қойса, жеткізетін жерлерін, баланың білімнің бағанағы осалысып тұрған жерлеріне өздерінің мына осы жеткізу туралы сұраса, барлығына оқыту мүмкіндіктері бар. Шақырып бағанағыдай қайтадан сол білімін жетілдіріп қалып қойған тақырыптардың бәрін дайындап шығарады. Мамандықты орын толтыру үшін жаңағы қажетті мамандарды гранттар жыл сайын бөлініп жатады, бірақ қажетті мамандар енді педагог кадрлар, педагогтар дайындауға мемлекеттен бөлінетін жыл сайын гранттардың саны көбейіп отыр. Сонымен бірге былтырғы жылы қала әкімдігінен 20 пәтер бөлінді келетін мамандарға. Сонымен бірге енді манағы басқа облыстардан келетін педагогтардың еңбекақысын көтеру мәселесі барлығы айтылып жатыр. Бірақ енді оның барлығы мынау біздің қазіргі мына несі педагог кадрлардың жетіспеушілігі орыс сыныптарына толық шешіліп тұрған жоқ. Себебі ол өзі жыл сайын мемлекет енді
Kazak мемлекети болгасын, казак тили жыл сайын дамып келе жатыр да, бул энди табигый өзү солай жүрөтүн процесс солай болады бул. Себеби жыл сайын биз үлкен көлөмдө жагы артпаган менен орус сыныптарында окутатындардын саны биртин жайлап-жайлап азайып келе жатырган биз байкауга болады жайлап-жайлап азайып. Казак сыныптарына келип жаткан мугалимдердин жагы санын көбөйүп, казак сыныптарына гранттар көбөйүп, барлык жагынан, яны казак тилди сыныптарга несі мәселесі шешіліп, жыл сайын соған манағы көбейіп келе жатыр балалардың келетін балалардың санында. Жақсы. Салтанат ханым, ата-аналардың ішінде қазір енді барлық интернет еркін дамыған уақыт болды, сосын бұдан бөлек енді біздің осы әлеуметтік желіде қолданыста да, мысалы, қазақ тілінің қолдану аясы қай деңгейде көтер, мысалы, ата-аналардың көбі мысалы осындай жаңағы еліктеушілік дейміз бе, немесе қандай да бір өзінің баласының болашағын бағамдай алмауына да бір белгілі деңгейде біздің бір отбасылық, немесе жаңағы осы балалардың болашағын алған бір дәстүрлі, енді мен ойлаймын, қазіргі келіп жатқан мектепке келіп жатқан балалардың аталары барлығы негізі жастар болуы мүмкін, орта жастағы мысалы 30 жас болуы мүмкін, жаңағы 40 жас аралығындағылар болуы мүмкін, олар тәуелсіздік жылдарында өскен, кешегі тоқырау заманда өскен ата-аналар еді. Енді осыларға қандай да бір кейінгі уақытта бір психологиялық бір өзгеріс пе, оларға әсері ме, кезінде өздерінің уақытында оқығанның деңгейінде бір қандай да бір тұжырым айтуға бола ма жалпы соған? Қалай, әлеуметтік желіде? Иә, әлеуметтік желі бар жалпы, әлеуметтік отбасылық мәселесі де бар, иә, осыған қатысты. Өзгерістер енгізу мүмкін ғой, жаңағы орыс тілін оқыса жақсы жұмыс істеуге болады, шетелге кетіп қалуға болады, немесе жаңағы жақсы табыс табасың деген сияқты. Сосын біздің экономикалық, біздің күндегі нарықтағы дүниенің де бар орысша ғой, мысалы атаулар да орысша деген сияқты. Соның да бір әсері болып жатыр ма? Енді әсер етпей қоймайды ғой, енді күнде осыған темір осыны қарап отырғасын міндетті түрде әсер етеді. Бізге қоңырау шалған көрерменіміз бар екен, сұрағын тыңдап алайық. Кеш жарық үзіліп кеткен сияқты. Байланыс. Жалғастыра беріңіз. Иә, әсері бар деп ойлаймын. Міндетті түрде. Әлеуметтік желіде қарапайым мына инстаграмдарға пост салғанда барлығы орысша жазып кетеді ғой. Мектеп оқушыларына шейін орысша жазады. Көзбе көз көргенде таза қазақша сөйлейді, өте әдемі сөйлейді. Пост салғанда тап таза орысша жазады. Енді ол көшіріп жаза ма, әлде өзі шынымен біліктіріп жаза ма? Техниканың тілінің орыс тілі болуы. Техниканың тілі көбіне қолданатын. Мүмкін біз балабақшаға жатқан балаларды емес, кәдімгі осы ересектер ортасындағы қазақ тілінің қолдану аясында кішкене кеңейту керек сияқтымыз. Талаптар қоя бастау керек. Өйткені кеше мысалы қазақ тілі қоғамы көтеріп тұр ғой, тіпті мына мейрамханада ас мәзіріне дейін қазақ тілін талап ету, ол біздің мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыру үшін қолданып жатқан шаралар. Қалай ойлайсыз, осыдан бір нәтиже бола ма? Естиме дейсіз? Мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыру үшін мысалы мейрамханалардағы мәзірге дейін қазақша жасаймыз деп қоғам белсенділері айтып жатыр. Осының қандай да бір әсері бола ма? Болады. Кез келген жерде, жүрген жерімізде көшедегі жарнама болсын, жаңағы ас мәзірі болсын, кез келген жаңағы келген хат болсын, бізге толтыруға берілген анкеталық сұрақтар болсын, барлығында қазақша талап етіп, кез келген жерде қазақша сұрап жүрсек, қазақша өзгертуін талап етсек, кейін тағы бірнеше уақыттан кейін келіп кетемін, 3 күн немесе 7 күн. Иә. Сол кезде өзгеріп тұрсын деген сияқты, сұрап бір рет ескертіп деген сияқты, кейін арыз жазуымызға да болады негізі, қазақ тілін жаз деген сияқты. Айта берсек, өзгереді деп ойлаймын, ол әсер етеді, міндетті түрде әсер етеді. Кейбіреулері қазақ тілі жазылып тұрса да орысша сұрайтындар да болады мысалы, бірақ кез келген жерде қазақша тұрса халық үйренеді деп ойлаймын. Білмейді емес, қазақша білетіндер бар, орысша ыңғайлы деп басын қалай көп ауыртқысы келмей ма, ыңғайлы тілді орыс тілі деп солай қабылдайды. Тағы да бір пікір келіп түскен екен. Дұрыс пікір, осындай тәрбиеге ата аналар мен үлкендер тарапынан мектептерде апталық немесе басқалай кеңестер құрылса деген ой, бұл менің өз пікірім дейді. Тәрбие отбасынан бастау, тәрбиені отбасынан бастау керек қой дейді. Бұл жерде ата аналардан жауапкершілік болған дұрыс дейді. Қазақ тілі жөнінде айтып отырған пікірім деп айтқан екен. Осындай кеңес беру жаңа жұмыстар айтып кеттіңіз ғой енді. Бұл жүргізіліп тұрады үнемі де жаңағы ата аналарға. Мектептерде енді тіл апталықтары, тілге қатысты шаралардың барлығы ұйымдастырылып тұрады. Манағы диктанттар бар, шығармалар бар жазылатын, барлығы енді тілге қатысты шаралар білім беру ұйымдарында ұйымдастырылып тұрады. Сосын енді қосымша жаңағы сіз айтқандай жарнамалар, мәзірлерді өзгерту деген сияқты. Мысалы біз енді бұрын оқытқан кезде, біздер оқытқан кезде біз енді
Кеңес үкмөтү кезинде окуттук го, сонун сол кезде мисалы самолёт, вертолёт деп айтты. Эми азыр балдар ондай сөз айтпайды. Азыр көбү казак сыныптарында окуган ушак тик ушак деп сөйлөйт. Булар азыр кез келген жерде сөйлөгөндө азыр таза сонун казакша аудармасын баарын ал бана сол мектепте алган билим. Биздер мисалы азыр көбүнө самолёт, вертолёт деп айта саламыз да, бурун биз солай окудук, сондай болду. Сосын биз сол калып коёлу кандай жаңа жас кезинде кандай билим адамга калай кулагына сиңирледи, калай билим берилет сого байланышты. Мысалы, ол кезде көп аудармалар болған жоқ. Қазір енді кең көлемді қазақ тілінің аудармасы бар. Және аударма болғанда енді қазақ тілі бұл алып қарағанда өте әдеби жағынан алғанда кең тіл ғой. Мысалы, оны біздің Махамбет ақынның бағанағы аудармаларын шетелдіктер аудара алмаған мысалдарында айтып жатады. Сондықтан өте жаңағы оны үйрену жастар үшін, оны жаңағы білмейтін біз мысалы синонимдерін барлығын жан жақты үйренсе, біздің қазақ шешендік сөздерді сол кітаптарды, әдеби кітаптарды көптеп шығарып, қызықтыратын балаларға осы нелерді, мысалдарды көптеп шығару керек. Соны жағып, біз кітапханалардың, мектептің кітапханаларында сондай көркем әдебиеттерді көбейту жұмыстарында қолға алып, соны да жүргізіп жатырмыз. Рахмет. Зелиха ханым, жалпы қазіргі уақытта жаңа мектептерден бұл жас ата-аналардың да бір несін құрсақ, қауымдасын құрсақ деген пікір айтылып жатыр. Яғни отбасын құрғанымен дегенмен де жаңағы ұлттық бағытта осы ата-аналарға кеңес беретін тәжірибесі бар мамандар осыған бір кеңес берсе, бұл пікірме қалай қарайсыздар деп жазып жіберген екен. Пікір дұрыс пікір. Бағанағы желіде отырған тыңдаушы да ол дұрыс қолдап отыр. Ол да жаны ашып отыр, пікірін білдіртіп жатыр. Осындай пікірлерді біз қолдауымыз керек. Сосын қолымыздан келгенше пікір айтылып қалмасын, ары қарай біз жүзеге асыруға біздің тарапымызға айтылып жатқандай көмектесуіміз керек. Енді біз жерде мәселе болғаннан кейін қозғап жатырмыз. Бірінші класқа баламды орысшаға келдім дейді, ол бәрі бірінші класқа береді. Ал біз неге соның ол бала бірінші класқа келгенге дейін алдын алу шараларын неге ойластырмаймыз? Баласы 4 жастағы, баласы 5 жастағы. Көптеген ата-аналар балабақшаларға келеді. Олар ойланып жүр. Менің орысша оқытқаным жақсы ма, қазақ тілде оқытқаным жақсы ма деп. Осыларға жақсы көмектесетіндей жұмыстың түрлерін. Бір бөлек бір жоспарлар құрамыз ба, әрбір мектеп ата-аналарды шақырып, біріншіде 10-ы келер, екіншіде қызығып, 30-ы келер, 100-ы келер. Себебі қазақта айтады ғой, он ауыз сөз рулы ерге тарайды дейді. Мен мектебіме шақырып еді жас ата-ана ретінде, хабарландыру жіберген екен. Соны көріп қалып оқып едім. Керемет жақсы қазақ мектебіне беру жөніндегі бір ұсыныстарды айтты. Сол ұсыныс маған ұнады деп, ол құрбыларын айтады, немесе ағайындарын айтады. Одан кейін ол тағы да сөйтіп дамиды. Сондықтан біз мектептерде балабақшаларды пайдалана отырып, басқа да бір қоғамдық ұйымдарда мекемелерге барып, осы қазіргі кезде қоғамда белең алып бара жатқан баланы орыс сыныбына берудің жағдайы қалай болады? Ал қазақ сыныбына берсек, біз нені ұтамыз? Неге біз міндетті түрде қазақ тіліне оқытуымыз керек деген сияқты мәселелерді ата-аналар арасында түсіндіру жұмысын әртүрлі форматта жүргізсек. Балабақшадағы жағдайлар қалай? Амалымыз айта кетсеңіз, мәліметтер болса. Балабақшаның бізде қазір 46 балабақша бар. Ол балабақшаларда ата-аналар сұранысына орай орыс топтары бар. Сол орыс тобынан шыққаннан кейін ол ата-аналар келеді, орыс сыныптарында, орыс топтарында тәрбиеленіп, ары қарай орысша жалғастыруға тырысады. Сосын енді балабақшаға келгенше жаңағы тілі мына әлеуметтік желілер көбіне мультфильмдер арқылы балалар орыс тіліне уже бағытталып орысша сөйлеп келіп отырады. Енді мысалы әжелер алып келеді, кейде бізге жаңағы қабылдауға келген кезде сол балалар орысша сөйлеп тұрады. Ата әжесі алып келіп отырған олар орысша сөйлемейді, таза қазақ тілінде сөйлейді. Жазе кейбір жағдайлар болады, өздері өтініштерін орысша жаза алмайды, балалар орысша сөйлейді, сол орыс сыныптарына беруді. Біз енді қиындық келтіреді ғой, ертең үйде орысша сөйлейтін кісілер жоқ болса, кішкене баланы бастауышта ары қарай кішкене көтермелеп жіберу керек, сабақ оқып жатқан қадағалап жіберу керек орысша деп, оны да түсіндіріп айтып жатамыз. Оны енді ата аналар оқу орталықтарына береміз, былай істейміз деп айтады, ойланатындары да бар ішінде. Бірақ енді айтқан Мұстафа Шоқай қазақтың бетқұстар азаматтарының бірі айтқан ғой, сол балаңа қай тілде тәрбие берсең сол ұлтқа қызмет етеді деп сол кісі айтқан. Сондықтан енді қазақи тәрбие қазақ тілінен басталады, ол қазақ тілін біліп тұрса ол ары қарай қазақи тәрбие болады. Енді қазақ даласында білесіздер, бұдан бұрын біз неге қосылмай тұрғанда, ресей империясына қосылмай тұрған кезде бірде бір жаңағы қарттар үйі, сәбилер үйі деген болған жоқ та, енді қазір кейіннен
Осы жағы кеңес үстінде тілді тілді мұтудан кейін тәрбие ұмытылады деп мен ойлаймын жеке өзім пікірімден. Қазақ тілді біліп, қазақ тәрбиені алу біз қазақтарда енді біздің дәстүрде ата-ана үлкейгеннен кейін міндетті түрде оның балаларының ана тілі арқылы оның бауырмалдығы күшейеді. Адамгершілік оянады ғой. Соны біз соны түсінуіміз керек. Жат тіл деген әрине бас құлтты да бауырмал емес, қайырымсыз деп айта алмайсың, бірақ дегенмен де ол өзінің туған ана тілінде, өзінің үстімен кіріп сүйегіне сіңген тілде оқымағаннан кейін ол белгілі деңгейде психологиялық тұрғыда да тіпті бойына сіңіру де, тіпті адамдық әдеті де өзгеріске ұшырап кетуі мүмкін ғой. Кейбір кемшін тұстары болады, сондықтан енді ой сұрап тұрады. Сол жағынан ойланып, ата-аналар жастар болсын, қай деңгейде болсын қарау керек деп мен өзім түсінемін солай. Енді мен бір ата-аналардың қатеріне бергім келеді. Білім сапасы дейміз ғой біз. Орыс сыныптарында оқитын қазақ салыстырудан аулақпыз. Де тұрған менде соңғы 3-4 жылдағы мәліметтер халықаралық деңгейде Қазақстан балаларының жеңімпаздары, яғни өзінің білімін көрсетуі қазақ сыныптары бойынша басымырақ. Тағы бір мәселе айтады, қазақ тұрғын лицейінің балдары үнемі. А онда орыс тілі оқытылмайды ғой. Ол балдар қазақ тілін жақсы біледі, қосымша ағылшын тілін жақсы меңгерген және қосымша түрік тілін біледі. Сонда сіз ойлап қараңыз, соңғы кездегі Қазақстандағы PISA халықаралық зерттеуі бар. Оның да көрсеткішін мен зерделеп қарадым. Онда да қазақ сыныптарының үлесі салмағы көп. ұбт-да да жоғарғы бал жинағандардың балдардың ішінде қазақ тілді оқыған балдардың. Бұл дейтін біздің мақтанышымыз. Біз бұнымен мақтануымыз керек, оны айтып отыруымыз керек. Сондықтан ата-аналар да оны түсіну керек. Қазіргі кезде қазақ тілінде білім берудің сапасы жоғарылады. Оның ғылыми жағы жақсы дамып келе жатыр. Біздің мектептерде жақсы білім алып, қазақ тілінде өзінің деңгейін көрсетіп, балаларын әртүрлі мықты жоғарғы оқу орындарына, тіпті қазақ мектебін бітірсе де ол шетелдің кез келген жоғарғы оқу орнына түсуге, оның грантын жеңіп алуға мүмкіндік алып отыр. Осындай мысалдар бізде өте көп. Сонда қате түсінік болмасын. Орыс сыныбын бітірсе менің балам бастық болады, ол кез келген мемлекетке барып пысық болады, жұмыс жасай алады. Қазақша бітірсе ондай деңгейден көріне алмай қалады деп. Олай емес, кешірерсіздер. Біздің кез келген парламентте отырған, үкіметте отырған, басшыда көптеген банағы мемлекеттік басшылық органдарда отырған адамдар кезінде қазақ мектебін бітіргендер ғой. Хабарлама берген уақытта біраз жетті, түйін айта кетейік. Салтанат ханым, қалай ойлайсыз, бұны біздің Қазақстан, жаңа Қазақстанды құрып жатырмыз. Бұл саяси тұрғыдан да қазақ тіліне мәртебесін арттырып, қазақ тілі қоғам құрып, президент тікелей өзі қолдау көрсетіп жатыр. Осы мүмкіндіктер алдағы уақытта біздің ұлтымыз үшін өзінің пайдасын тигізе ме? Сенесіз бе? Әрине, тигізеді, сенемін. Қазақ ұлтшыл болайық. Қазақ тіліне жанашыр болайық, қазақ тек қазақ тілінде сөйлейік, қолдайық, бәрін өзімізден бастайық, жаңа Қазақстанды өзіміз құрайық. Жақсы. Абай мырза. Енді мемлекет тарапынан үлкен қазақ тіліне қолдау бар. Сондықтан енді қазір қазақ тілі дамып өз дәрежесінде үлкен жетістіктерге де жетіп жатыр. Оқушылардың арасында да олимпиадасы, ғылыми жобасы, барлық жаңағы сайыстардан қазақ тілді оқыған балалардың өзіндік дәрежесі, орны бар. Сондықтан қазіргі кезде енді ата-аналардың өз құқы дегенменен өзіміздің тілімізді оқытуға дегенде біздің ата-аналар алдағы қатарда болады деп сенім білдіреміз алдағы уақытта. Жақсы. Зейха ханым, әрбір қазақ өз ұрпағын, өзінің елінің патриоты етіп тәрбиелесін. Ұлтты сақтап қалайық десек, тілімізді сақтайық. Барлық қазақ қазақша сөйлейік, қазақ тілін қадірлейік, құрметтейік, тек қазақша сөйлеп ұлтымызды қазақша тәрбиелейік. Соған мен барлық қазақстандықтарды шақырғым келеді. Сіздерге де телеарнамыздың атынан алғыс білдіреміз. Студиямызға келіп, біздің ұлтымыздың ең өзекті мәселесімен ой бөлісіп талқылағандар үшін сіздерге алғысымызды білдіреміз. Құрметті телекөрермен, Атырау телеарнасынан Евразия бағдарламасын көріп отырсыздар. Біз бүгін баланы ана тілінде оқытудың маңызы қандай деген тақырыпты талқыладық. Тақырыпты осында айтылған пікірлер, ойлар біздің ертеңіміз үшін, келешегіміз үшін маңызды екендігін байқадық. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.